Келем. Әпкетай! Келем ғой. Сен көп күн келмедің. Небәрі жақын ғой. Бабаларымыз мені бүкіл мұхиттың халықтарын қайта біріктіру үшін осында шақырды. Осы қарашада. Оралдық, келдік, тағдырым менің бұл. Жол нұсқаушы ретінде олардың бастаған ісін аяқтау менің міндетім. Бұрын соңды мұндай қиын жағдайда болған жоқпыз. Я, лава құбыжығын сағына бастадым. Қане, мықтап ұстаңдар. Міне, біз келдік, тағдыр ғой біздің бұл. Мауи мен Моана қайтадан бірге. «Моана 2». Ей, өзің ғой соңынан еріп алған. Тек қана кинотеатрларда қарашада.